Сәлем сәлем достар, сіздермен бірге Кашико Гали және менің досым Әзім Ерасыл. Біз бүгін FIFA туралы түсіретін боламыз. Мен бұрында менің досым түсіргенде, мен ол кезде кішкентай едім. Қазір уже менің ол кезде составым 75 еді, а уже анау новый события шыққаннан мен уже тез дамып 90 болды состав. Мен бұл видеоны 4 минут па 5 минутта түсіретін боламын. Өйткені мен қоштасып үлгермедім бір прошлый видеода. Бұл видеоға көп лайк жиналса, мен тағы екінші видеосын түсірем. Ода біз тек қалай тез дамуын түсіреміз. Қазір қалай ойнауды көреміз. Түсіріп. Так. Загрузка болып жатыр. Достар, менің досымның каналына жазылыңыздар. Ерсұлтан Кахар деген каналға жазылып, подписаться етіп, лайкты басыңыз, колокольчикті қосыңыз. Я, Чайна постқа да қосылыңыз. И менің составым уже 91 болыпты. Мен бүгін адам сатып алдым. Так, охота шыққан ба көрейін. Менің қасымда досым отқан. Менің энергиям не көп. 210 энергиям мә. Көп екен. Иә. Мен он үшінші левелға өттім. Он новый шықты ғой, не бітсең. Айтпақшы, анау жерде 75 деген, 77 деген, ой, 97 деген адам тұратын еді. Ол өзгеріп, енді орнына 98 Рональдо тұратын болды. Ой, скорость рывка 130 екен. Мә, соған шокта болдым. И то мен енді Clash Royale түсіретін боламын, сондай-сондай. Мен каналдың бірінші күні бүгін. О, стоп, қатып жатыр. Тренировка болып жатыр ма? Жоқ, осындай ойын ғой. О, абайлаңыздар. Жүгір. Ұтылдым, походу, қатты өткен менде. Осы FIFA-дан маған ақ қатады. Жүгір. Давай. Жоқ, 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 жоқ. Е, жүгір, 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 жүгір. Жүгір, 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 жүгір. Скорость. Скорость рывка. Жүгірсей. Давай, давай. Скорость мықты адамым. Давай. Қазбен. Ана сызықты керек, е? Давай, давай. Ей, тұрсай, жүгір, жүгір, жүгір. Жүгір, жүгір, Давай, жүгір, давай, жүгір, давай, жүгір. давай. Қатып жатыр, қатып жатыр. Қатпаса мен ұтатын едім. Успех. О, жақсы болды ұтқан. Иә. Жақсы болды. Ух. Не десем болады, дым түсінбей тұрмын. 5 поднят паруса шықты. Так, біз қазір X-қа жетеміз. Бір бак істейін деп көргенбіз. Істейін. Қашан ойнайсың? Айбы, мен так X-та тұр екенмін, қашан. Қашан ойнайсың? А? Қашан ойнайсың? Ойнаймын ғой. Достар, если мен атса, комментарияға жазыңыздар. Иә, дұрыстап айт, дұрыстап. Біз естімедік деп, мен қаттырақ айтатын боламын. Менің каналымның бүгін бірінші күні мен, не түсіріп тұрмын. Бұрында анада, бүгін анада, кеше ме еді? Ай, той мынандай шықты. Он дуыланы. Осыдан 80 түскенде шок болады ғой. Дриблинг. Менің адамдарымды көргілеріңіз келе ма? Мұны көрсетейін. Жоқ, қазір сәл ойнайын, сосын көрсетемін. Ау, қолым ашып жатыр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Аны бір рет ойнай салайық. Акула гонка. Сенің атың Кашко ғой, а? Тұр. Алдымен түсіре салайын. Адамды қашан сатасың? Адамдарына Адамдарымды келесі серияда. Осы акула гонка дегенді ойнайын, келесі серияда өзімнің колодамды көрсетемін. Адамдарымды. Дамып кеткен, мықты дамытқан. Менде Коля бар. Карта мықты. Міне Коля ойнап отыр ғой. Осы скорость. Иби, 110 ғой. 64 кезінен, прикиньте, 64 кезінен скорость 94 болған ғой. Бұл мықты адам ғой. Жақсы дедің, иә? Ана жерде адамдар отыр. 6 минут бола салсын. И сізді аша салайын. Так. Сіздермен болған Касико Кали и менің досым Жаны, неді? Кім еді? Әзім Ерасыл. Сау болыңыздар.